Көп адам өттің қызметіне мән бермейді, бірақ ол дұрыс жұмыс істемесе, денсаулығыңызға үлкен әсер етеді. Өт толып кетсе, қандай белгілер пайда болады, қандай қауіптер бар? Бүгінгі видеода осыны түсіндіремін. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Өте пайдалы ақпараттарға толы болмақ. Өтті қалай емдеуге болады, осы сияқты көптеген пайдалы ақпараттарға қанық боласыздар. Видеоның соңына дейін қарап, маған тіркеліп, подписаться кнопкасын басып, лайк батырмасын басып кетулеріңізді сұраймын. Келесі видеолардың шығуына шабыт бересіздер. Өттің қоюлануы бауыр мен өт жолдарының дұрыс жұмыс істемеуіне байланысты орын алады. Бұл жағдайда ағзаға бірнеше кері әсер тигізеді. Ас қорыту жүйесіне әсер етеді. Майлардың қорытылуы бұзылады. Өт майлары ыдыратуға көмектесетін, оның жетіспеуі ауырлық сезім, іштің кебуі мен іш қатуды тудырады. Құсу, жүрек айну пайда болуы мүмкін. Іш өту, диарея немесе іш қату байқалады. Бауыр мен өт жолдарының зақымдануы, өт ұзақ уақыт бойы дұрыс бөлінбесе, бауырда қабыну, гепатит, өт тас аурулары немесе цирроз дамуы мүмкін. Өт қабында тас түзілуі мүмкін. Бұл аурулардың өттің толық бітелуін тудырады. Теріге және жалпы ағзаға әсері: тері сарғаюы, билирубиннің жинала бастауы, қышу және бөрту өт қышқылдарының жиналуынан. Әлсіздік немесе шаршау өттің тоқырауы, оттардың жиналуына және ағзаның улануына келеді. Дәрумендердің жетіспеуі, майда еритін дәрумендер, әсіресе А, Д, Е, К дәрумендері дұрыс сіңбейді. Бұл көрудің нашарлауы сүйектердің әлсіреуіне, қан ұюының бұзылуына келуі мүмкін. Артық салмақ немесе арықтау. Майлар дұрыс қорытылмағандықтан семіздік немесе керісінше күрт арықтау байқалуы мүмкін. Өттің қоюлануын қалай алдын алуға болады? Дұрыс тамақтану, майлы қуырылған тағамдарды азайтып, көкөністер мен жемістерді көбейту. Көп қозғалу, суды жеткілікті мөлшерде ішу, әсіресе аш қарынға жылы су ішу. Дәрігерге уақытында қаралып, егер сізде өттің қоюлануы мен бауыр мәселесі туындаған жағдайда гастроэнтерологқа қаралған жөн. Майда еритін дәрумендер А, Д, Е, К дәрумендері ағзада әртүрлі маңызды процестердің бұзылуына келеді. Себебі бұл дәрумен майлармен бірге сіңіріледі, ал оның жетіспеуі ұзақ мерзімде денсаулықтардың проблемасын тудыруы мүмкін. А дәрумені жетіспеуі әсіресе көру қабілетін нашарлатып, соқырлыққа келуі мүмкін. Иммунитеттің әлсіреуі, ағзадағы инфекцияларға төзімсіздік пайда болады. Тері мен шаштың құрғауы немесе безеулердің, шаштың түсуі мен терінің қабыршықтануы байқалады. Көздің құрғауы зақымдануына келеді. Д дәрумені сүйектердің әлсіреуі, кальций мен фосфордың сіңуі нашарлайды. Балаларда мешел, ересектерде остеопороздың қаупі артады. Бұлшықеттердің әлсізденуі, жиі шаршау, иммунитеттің төмендеуі, жиі суық тию, қабыну аурулары пайда болады. Терінің қартаюы, құрғауы, ерте әжімдердің терінің серпімділігінің төмендеуі, жүйке жүйесінің бұзылуы, Е дәруменінің жетіспеуінен. Жүйке жүйесінің бұзылуы, шаршау, жүйке жүйесінің әлсізденуі, бұлшықеттердің әлсіздігі, қимыл қозғалыстың қиындауы, көрудің нашарлауы, көздің тор қабаты зақымдануы мүмкін. К дәрумені бедеулікке дейін алып келеді. Егер К дәрумені жетіспеген жағдайда қанның ұюының бұзылуы, жарақаттан кейінгі қанның ұзақ уақыт тоқтамауы, көк дақтардың тез пайда болуы, яғни бір жерге денеңізді ұрып алсаңыз, соғып алған жағдайларда көгерулердің жылдам пайда болуы да осы К дәруменінің жетіспей өттің толуына байланысты. Майда еритін бұл дәрумендердің жетіспеуі денсаулыққа ауыр әсер етуі мүмкін. Олардың тапшылықтары көбіне өт жолдарының ауруларында, бауыр проблемаларында, дұрыс тамақтанбағанда байқалады. Күнделікті азық-түліктерден
осы дәрумендер алып тұруға болады. А дәруменін балық майларынан, сәбіз, жұмыртқа, бауырдан алуға болады. Д дәруменін күн сәулесімен балық, жұмыртқадан алуға болады. Е дәруменін жаңғақтар, өсімдік майларынан, авокадодан алуға болады. К дәруменін жасыл жапырақтардан, көкөністерден, шпинат, қырыққабаттардан бұл майларды алуға болады. Майлар жеткілікті мөлшерде болуын қадағалау керек. Дәрумен кешендерін дәрігердің кеңесімен қабылдаңыз. Өттің бұзылуы мидың жұмысына өзгерістер туындатуы мүмкін. Өттің дұрыс бөлінбеуі немесе өт жолдарының бітелуі ағзадағы токсиндердің жиналуына, зат алмасудың бұзылуына немесе мидың жұмысын баяулатуға келуі мүмкін. Өттің бұзылуы немесе мидың шатасуы арасындағы байланыс токсиндердің ағзада жиналуы. Өттің негізгі қызметінің бірі ағзадағы зиянды заттарды шығару. Егер өт дұрыс бөлінбесе, бауыр толықтай токсиндерді сүзгіден өткізе алмайды. Бұл қандағы улы заттардың түсуіне және мидың уыттануына әкелуі мүмкін. Нәтижесінде адамдардың шаршау, ойлау қабілеттерінің төмендеуі, шатасу, есте сақтау проблемалары пайда болады. Ас қорыту мен дәрумендердің сіңірілуі. Өт майда еритін дәрумендер А, Д, Е, К дәрумендері омега-3 сіңуіне көмектеседі. Егер өт дұрыс жұмыс істемесе, ми үшін маңызды дәрумендер мен май қышқылдары жетіспейді. Бұл зейіннің нашарлауына, ойлау қабілеттің төмендеуіне, бас айналуына және басқа да бұзылыстарды алып келеді. Өттің тоқырауы гормональды өзгерістер пайда болады. Өт пен бауыр гормондарды реттеуге қатысады. Егер өт дұрыс бөлінбесе, гормональды тепе-теңдік бұзылып, депрессия, көңіл күйдің құбылмалылығы, есте сақтау қабілетінің төмендеуі байқалады. Мидың қан айналымының бұзылуы. Өт жолдарының бұзылған кезде қан айналым баяулап, мидың оттегімен қамтамасыз етуі нашарлауы мүмкін. Бұл ми тұмандануы, бас айналу, шаршау, ұйқышылдық тудыруы мүмкін. Белгілері: ойлау қабілетінің төмендеуі, шатасу, шаршау, бас айналу, есте сақтау қабілетінің нашарлауы, қатты ашулану немесе депрессияға берілу, ұйқы проблемалары. Не істеу керек? Өт пен бауырды қолдану, майлы қуырылған тағамдарды азайту керек. Көкөністер мен лимон суы, қырыққабат, қызылша сияқты бауырға пайдалы өнімдерді тұтынған дұрыс. Өттің ағзада дұрыс бөлінуі үшін физикалық белсенділікпен айналысу, дәрумендер мен омега-3 жеткілікті қабылдау керек. Әсіресе аш қарынға минералды суды немесе жылы суды ішкен өте пайдалы. Сондықтан да өт пен бауырды саулығын күту мидың да дұрыс жұмыс істеуіне көмектеседі. Кеңестерім сіздерге пайдалы болды деген сенімдемін. Маған тіркеліп подписация кнопкасын басып, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.